Баршаңызға сәлем, сіздермен Үрбіш. Бүгін каналымызда картоптан котлет жасаймыз. Бұны тіске басар ретінде пайдалансаңыз болады, немесе кез келген тағамның қасына гарнир ретінде қосымша ұсынсаңыз болады. Картоптардың барлығын сыртын ашып тазалап аламыз. Бұл менде 2-3 күн бұрын алдын ала дайындап қойған картоптарым. Кейде менде жұмыс тығыз болып жатса, осылай көкөністердің барлығын ашып, тазалап, тоңазытқышқа сап қоятын кейде әдетім бар. Бұл жерде қатты көп болып кеткендіктен, осылай мен картоптан котлет жасауды ұйғардым. Бұл жерден тазалап аламыз да, үстіне жақсылап салқын суды құямыз. Бір ас қасықтай тұз салып, отқа қойып қайнағанын күтеміз. Сол аралықта пиязды аршылап, ұсақтап, майдалап турап алыңыз. Міне қайнап шықты. Осы кезде оттың астын кішкене төмендетіңізде, бұрқылдап баяу отта 15 минуттай пісіп шықсын. Ал пиязды бөлек табаға аздап сұйық май құйып, осы жерде жұмсарғанша, кішкене қызарғанша да қуырып аламыз. Міне осылай әдем болып сарғайып пияз қуырылды. Енді картопты қатты езіп жібермеуге тырысыңыздар, өйткені жаңағыдай қолға өте икемсіз болып қалады. Сондықтан да бір 15-13 минуттай қайнаса жетеді. Енді осы ыстық болып тұрған кезінде үстіне сармай қосамыз, және тұзы да осы кезде қосыңыздар, сол кезде жақсы еріп, дәмі кіре бастайды. Осылай картопты кез келген заттың көмегімен езіп алыңыз. Қуырып алған пиязды қосамыз. Бір жұмыртқа, кішкене дәмі кірсін деп қара бұрыш, одан кейін ұн қосып араластырамыз. Ұнды шамамен 2-3 ас қасықтай қостым. Бұл енді жаңағы формасын жақсы ұстау үшін, қуыруға ыңғайлы болу үшін қосады. Дайын болғаннан кейін қолыңызды кішкене майлап немесе сулап алсаңыз болады, өйткені бұл картоп қамыр болып тұрмағаннан кейін қолға қатты жабысқыш болып келеді. Кішкене дөңгелетіп формаға келтіріп алыңыз да, жаңағыдай панированный сухариге екі жағын аунатып, барлығын дайындап алғанша тақтайдың үстіне, кез келген бір заттың үстіне реттестіріп қоя беріңіз. Осы видеода көрсетілгеннен котлеттерді бұдан да кішілеу етіп дайындауға болады. Себебі көріп тұрғандарыңыздай картоп қолға ұстауға өте ыңғайсыз, кішкентай болса қуырып алуға да ыңғайлы. Бұл 5-тің шайына дайындағаным, сондықтан тез пісу үшін, дайын болу үшін осылай ірі-ірі етіп дайындадым. Табамызға сұйық майды құйып, қыздырып аламыз. Сұйық майды көріп тұрғандарыңыздай аса көп құюдың қажет жоқ. Енді екі бетін жақсылап қызартып алғанша қуырамыз. Бір шамамен 20-30 секундтай кетеді. Жоғары отта тұрады. Өйткені бұл картоп пісіп қойылған. Тек қана екі бетін осылай қызартып қуырып алсақ болды. Панированный сухарикіге батырғанымыздың себебі сырты қытырлап, хрустящий болып тұрады. Тарелкемізге қағаз салфетканы қойып, соның үстіне жайғастыра береміз. Артық майлардың барлығын салфетка өзіне суырып алады. Міне бар болғаны осы достар. Кей күндері ет болмай қалған жағдайда осы котлеттің қасына макаронды жаңағыдай гарнир ретінде қолданып ұсына беремін. Өте дәмді, тойымды болып шығады. Ал сіздерге ұнаған болса, лайк басып пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Каналыма қонақ болып келген болсаңыз, подписаться кнопкасын басуды ұмытпаңыз, себебі менде рецепттер өте көп және шыға береді.